Қарағанды қаласында базар жанынан жаңа туған нәрестенің денесі табылды. Жеке тұрғын үйлердің жанында жатқан баланың мүрдесін сол маңайдағы тұрғындар көріп полиция шақырған. Куәгерлердің сөзіне қарағанда сәбидің денесін көшеде жүрген ит мысықтар талап тастаған. Олар өз көрген білгендерімен былайша бөлісті. Естуімізше жаңағы сол осы маңайда иттер көп, жеке үйлер болғандықтан сол иттер әкелді деп естідік. Жаңа толған нәрестенің денесі. Это ужасно, это вообще, это надо наказывать людей так, чтобы вообще не хотите рожать, не рожайте, зачем? Всякие есть сейчас и защитные эти вещества, чтобы и таблетки, и презервативы. Куәгерлердің айтуынша, оқиға орнына құқық қорғау қызметкерлері келіп, денені мәйітханаға алып кеткен. Ал ішкі істер департаменті мамандары қазіргі уақытта анықтау жұмыстары жүріп жатқанын хабарлады. Сондай-ақ атышулы оқиғаға қатысты тиісті тексеру жұмыстары басталыпты. Бір анығы, мұндай жан түршігерлік жайттер соңғы кездері елімізде жиі болып жатыр.